Келіңіз сізге зарплатасын беру керек па, бермеу керек па, соны сұрап жатыр едік сізден. Беру керек. Беру Керек керек. болса береміз. Аха. Өзіне керек болса. Өзінің қаражатын алып затын тұрады, иә? алуға береміз. Беру керек. Енеге беру керек бірінші. Келіңіз болса, келін деген жұмыс жасай ма? Үйде. Үйде ма? Егер жұмыс жасағанда зарплатасын сізге беру керек па, керек емес па? Негізі бір семьяда ақшаның ортаға түскені дұрыс деп ойлаймын. Сізде келін бар ма? Бар. Жұмыс жасай ма? Иә. Ақшасын сіз аласыз ба, өзі істете ма? Өзімге береді. Сізге береді, иә? Астам керек жарақтарын ашы өзінің. Онда мен де сұрайды. Сізден сұрайды, сіз бересіз, иә? Все, жақсы онда. Сіз жұмыс жасайсыз ба? Енеңізбен бірге тұрасыз ба? Жоқ, әдемі. Если ойыңыз, сіз зарплатаңызды енеңізге берсеңіз қалай болады? Нормально. Нормально, да, к этому относитесь? Зарплатаңызды енеңізге қалай беруге қалай қарайсыз? Айлығын алып, енемізге береді. Ол кісі продукты барлығын алып бөлуге. Керек жарақтарыңызды беріп тұрады деген сияқты. Так, жұмыс жасайсыз ба? Жұмыс жасаймын. Ақшаңыз кімге бересіз? Енеңізге өзіңіз істетесіз? Менше берген дұрыс сияқты. Сіз енді целый день работаете, соны бере салған дұрыс па? Балаңды бағып отырады ғой. Балаңа қарайтын деседі. Толықтай ақпаратты Telegram арнамыздан аласыз.